Петропавлда алғаш рет су добынан облыстық жарыс өтті. Сайысқа Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттерінен құралған 4 команда қатысты. Олар додада өз арасынға түсіп, тартысты кездесулер ұйымдастырды. Әріптесі Байболат Құлтанов жалғастырсын. Мына бассейнде күш сынасатын жігіттер ойындарын сәлден соң бастамақ. Олар облыстық жарысқа алдын ала дайындалыпты. Сондықтан барлықтарының жеңістен үміттері бар. Жарыс осы есті келі бері бұл бірінші топ тұрғасын өте қызық. Осын өзіміз агрономдар құрамасын құрдық. Жарысқа дайындамыз жақсы. Барлық командалар да өте жақсы дайындалып көріп тұрмын. Енді ойлайым. Барлық команда жақсы отырды, біз олардың бәрін мақтамыз, бүгін отамыз деп үмітіміз бар. Жанкүйерлерді көп күттірмей-ақ сайыстың алғашқы кездесуі де басталды. Қазір информатиктер мен математиктер құрамаларының ойыншылары кездесуде. Қос команданың жігіттері ойында көрерменге қызықты тартыс ұсынды. Матчта ойыншылар суда еркін жүзіп, бір-бірімен әуеде доп алмасуда. Үш кезеңнен тұратын бәсекеде есеп 1-0 болып аяқталды. Жеңіс математиктердің еншісінде. Жалпы облыстық жарысқа Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттерінен құралған 4 команда қатысуда. Мұндай жарыс облыс деңгейде бірінші рет өткізіліп жатыр. Бұл ойын жастар арасында үлкен сұранысқа ие болады деген ойдамын, себебі бұл жарыс олимпиадалық спорт түріне кіреді, және де бұл ойында шыдамдылық та керек, дәлдік те керек, төзімділік те керек. Жарыс жеңімпазы облыстық Жас Отан жастар қанаты кубогымен марапатталды. Байболат Құлтанов, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.